Бүгінде Алматыда қалалық су жүйесіне ешқандай құжат рәсімдеместен, сумен қамтамасыз ететін мекемемен еш келісім шартқа отырмастан су желісіне заңсыз қосылып алғандар баршылық. Заңды белден басқандардың көбі қаланың шет жағында тұратын азаматтар. Заңсыз қосылу жағдайлары Алатау, Әуезов, Медеу аудандарында көптеп кездеседі. Мұндағы тұтынушылардың бірі суға қосылу тәртібі мен қандай құжаттар қажет екенін білсе, бірі білмейді. Мамандар пікірінше, су желілеріне заңсыз қосылу судың сапасына кері әсер етеді, әрі су қысымын азайтады. Сондай заңмен белгіленген тәртіппен қосылмай өз еріктерімен қосылғаны үшін 106 мың теңгені құрайтын айыппұл төлегенше су желісіне талап бойынша қосылғандары жөн дейді. Бүгінде ол үшін қажетті құжаттардың тізімі қысқартылыпты, техникалық шарт берудің мерзімі де азайған. Сәулет басқармасына тұрғындар және хабарласып, жаңағы арнайы арыз берсе 5 күннің ішінде суға және кәріз қызметтеріне қосылу үшін техникалық шарт беріледі. Сол техникалық шарт тегін беріледі. Техникалық шарт болғаннан кейін арнайы жаңағы жобалау проектін жасап, негізі бір айдың ішінде су құбырға заңды түрде қосылуға болады. Биыл алып шаһарымыздың шекарасы кеңейтіліп, қалаға іргелес жатқан облыс аумақтарының 27 ауылы қосылған. Мамандардың айтуынша, осы ауылдарда орталық су желілерін өткізу үшін ондағы жергілікті су құбырларына, қайнар көздеріне зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бұл ауылдардың барлығы 1-2 жылдың ішінде толығымен қалалық су желілеріне қосылатын болады. Ал әзірше мұндағы тұрғындарға ауыз су схема бойынша беріліп отырады. Қазіргі жағдайда мына бізге 27 жаңағы осы ауылдық жерді қалаға қосып берді. Олардың жаңағы жағдайларда онша жақсы емес. Өйткені жаңа су алатын скважиналар, жаңа су көздері өте аз. Көп жаңағы жерде елдер жер үсті сулардың дайындалмаған, хлорланбаған, залалсыздандырмаған ретінде сондай суларды ішіп отыр енді қайнатып. Жалпы қалада 2699 шақырым су құбыры желісі бар. Оның 70%-ның тозығы жеткен. Сонау 60-70 жылдары салынған бұл құбырлар әлі толық жаңартылып ауыстырылмаған. Осыншама шақырым су құбырын жаңасына ауыстыру үшін жылына 130-150 шақырым су желілерін жүргізіп отыру керек дейді мамандар. Бүгінгі күні тек 161 шақырымнан аса су құбырлары ауыстырылған. Сусыз тіршілік жоқ. Солай болса да Алматы қаласының тұрғындары тұтынып отырған ауыз суға төлемақы жүргізбей келеді. Қарызды өтеу парыз екенін ұмытқан тұтынушылар Қалқаманы 2 ықшамауданының Омаров ұжымдық кооперативтерінде де бар. Асфендияров көшесінің бойында жағалай орналасқан 200 жеке тұрғын үй аталған кооперативтің құрамында. Бүгінде олардың суық суға берешектері 1 миллион теңгеден асады. Төлемей жатқандар не істейсіздер? Это вот у вас есть старший. Акимат барды, Горводоканалдан бізден адамдар келді. Егер де мен төбелесем бе сонымен, сіздер болып сіздер жоқ. Олар жай қосылған жоқ қой. Қалқаман 2-ші ықшам ауданындағы Омаров ұжымдық кооперативі мүшелерінің суық суға қарыздары 4 жыл бойы жиналып келген. Өйткені мұнда тұрғындардың бірі төлесе, бірі төлемейді. Олар осы уақытқа дейін суға есептелінген соманың тек 30% ғана төлемен шектеліп отырған. Ал уақытылы суға төлемдерін жүргізіп отырған адал тұрғындар өзгелердің кесірінен ауыз сусыз отырудан шаршап, өздері халық болып жиналып, суға берешектері бар тұрғындардан қарыздарды өндіру үшін табандарынан тозып, 200 үйдің барлығын аралап та көрген. Олардың айтуынша, суық суға төлемейтіндердің дені зәулім коттедж салып алған бақуаттылар. Тексеру барысында олар тіпті 6 жыл бойы суға төлем жүргізбегендерді де кездестіріпті. Екі бөлік тұрғындары бар, жартысы төлейді, жартысы төлемейді. Мына төлемейтін тұрғындардың әсерінен мынау ай сайын қалталарынан жаңағы бөліп суға деп, светке деп бөлетін жаңағы дисциплинасы бар тұтынушылар негізі жаңағы зардап шегіп тұр. Енді біздің де қолымыз байлаулы, коллективке барып арнайы әр үйден осы неге суға төлемейсің деп айтамаймыз. Қазіргі кезде Қалқаман 2 ықшам ауданында мемлекеттік жоба бойынша орталықтандырылған су желісіне қосу үшін су құбырларын жүргізу жұмыстары жүріп жатыр. Бұл жоба келесі жылы толықтай аяқталады. Сол кезде мұндағы әрбір үй жеке-жеке қалалық су құбырына қосылады. Ал суық суға берешектерін толық төлемеген тұрғындар өз қарыздарын сумен қамтамасыз ететін мекеме алдында өтемегенше қосылмайды дейді мамандар.